Хабар агенттігі ұйымдастырған женіске құрмет шарасы аясында оңтүстік қазақстандық тілшілеріміз Шымкентте тұратын Төлеген Жақыпбаевтың үйінде болып ардагерді қуантып қайтты. Ақсақал журналистер тек жақсы жаңалықтың жаршысы болу керек деп кеңес берді. Төлеген ата қонақтарды парадқа арналған әскери киіммен қарсы алды. Кеудесі әскери жағдайдағы ерлігімен бейбіт кезде ерен еңбегі үшін алған орден медальға толы. Жалғыз емес екен, бауырларында шақырып қойыпты. Хабар агенттігі атынан сыйлыққа алынған теледидарды зор құрметпен қабылдады. Осыдан кейін сонау сұрапыл жылдар туралы қарт майдангер естеліктерімен бөлісті. 17 жасында майданға аттанған Төлеген Жақыпбаев 8 жылға тарта әскер қатарында болыпты. Сталинград түбінен қиыр шығысқа жіберген. Рейхстагтың үстіне ту тігілген кезде біздер жапондардың шебінде болдық дейді. Күзге қарай ұрыс басталған. Харбин деген қалар бар, Мугзен деген қалар бар. Сол жерде 20 күнде бітті ғой. Соғыс. Ал енді 20 күні біткеннен соң мен еткен жоқ. Мен бітті соғыс біткеннен кейін қайтуымыз керек, оны жіберген жоқ, біз қалдық. Әскери шен алып елге 50 жылдар бірақ оралған. Одан соң 30 жылдан аса мемлекеттік қауіпсіздік комитетінде еңбек етті. Әскери тәртіпті әлі күнге дейін сақтайды. Немерелерінде тек үздік оқуға тапсырма берген екен. Орындапты. Болашақ программасы 2 жыл Англияда оқып, қазір бітіріп келіп, қазір Астанада жұмыс істеп жатыр. Бұл немерем. Екінші немерем ол Америкасында оқып, Англияда оқып, ол да Астанада жұмыс істеп жатыр. Мінекей мынау менің ұрпақтарымның жалғастығы өсіп келе жатқан біз семей екендігімізді айтып отырмын ғой. Көгілдір экраннан жаңалықтарды жібермей көретін ардагер ел тәуелсіздігінің мықты қолда, тыныштықтың бұзылмауын тілейді. Жастарға осы тілекті жиі айтады екен. Студенттермен, мектеп оқушыларымен кездескенде осы кісілерді біз әдейілеп апарып, осы кісілердің өмірлік тәжірибесін, өнегесін, тәрбиесін кейінгі жастарымызға, ұрпақтарымызға үлгі ретінде біз жиі араластырып тұрамыз. Төлеген ата енді шөберелері үздік оқу үшін тапсырманың жаңа талабын ойластырып жатыр екен. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент.